Атырау облысының Сағыз ауылында ауылдастар арасында атыс болды. 6 адам жарақат алып, оның біреуі қаза тапқан. Оқиға 30 қазан күні сағат 19:30 шамасында Атырау Ақтөбе тас жолының 331 шақырымында болды. 5 адам атысқаруынан зардап шексе, бір адам соққыдан дене жарақатын алған. Тағы бір азамат сол ауылдың амбулаториялық ауруханасында қайтыс болды. Қазір оқиға орнына Атырау облысы полиция департаментінің жедел тергеу тобы жұмылдырылды. Жағдайлар бір қалыпты, ауыр. Науқастардың екеуінде де ашық бас ми жарақаты диагнозымен мидың ауыр дәрежелі соғылуы. Бір науқаста қосымша сол көзінің ауыр жарақаты бар. Қазіргі кезде науқастардың емделу мерзімі немесе болашақтағы жаңағы болжамын айту өте қиын. Ем аяқталу керек ол үшін. Шағын ғана ауылдағы жайсыз жағдай алғаш рет болып отырған жоқ. Өткен жылдың шілде айында да жаппай төбелес кесірінен пышақ жарақатымен тағы бір тұрғын бақилық болған. Адам өлтірген қылмыскер 11 жылға сотталыпты. Ал мына төбелестің себебі анықталуда. Қазір Сағыз ауылында тұрғындар тыныштығы 24 сағат күзетілуде. Қылмыстық кодексінің 99-шы бабы 2-ші бөлігімен, яғни адам өлтіру фактісі бойынша қылмыстық іс қозғалып тергеу амалдары жүргізілуде. Қазіргі таңда оқиға орнында, яғни Қызылқоға ауданында департаменттің жедел тергеу тобы жұмыс істеуде.